29 жасар Лиза Жығалиева Түркия елінде ем алып жатыр. 5-ші сәбиін дүниеге келгеннен соң оның онкология ауруына шалдыққаны анықталған. Жергілікті жерде дәрігерлер ем жасауға тәуекел ете алмаған. Себебі ауру ең жоғары деңгейге дейін асқынып кеткен. Лизаның туыстары оның шетелдегі емделуі аса қымбат екендігін айтып, халықтан көмек сұрайды. Лизаның анасы Мәншүк Әбубәкірованың айтуынша, қызы жүктілік кезінде өзін жайсыз сезіне бастапты. Оның жүрегі жиайынып, құсуын әдеттегі белгі деп түсіндіріпті дәрігерлер. Құрсағындағы 5-ші сәбиіне жарық сыйлаған ана перзентханадан шығып үйіне оралғаннан соң бұл ауру қайта басталған. Үйге келгеннен кейін құса бастады. Содан жаңағы 2-ші күні құсты. Сосын 3-ші күні мен скорый шақырттым. Қызым, мынау болмайды, мынау деген дұрыс емес сенікі. Ішкі құрылысың, значит, сен дұрыс емес деп. Сосын жаңағы скорый келді де областной больницаға алып кетті. Сосын айтты, қызым айтты, мама, мен деген енді областнойға жатқызайын деп жатыр деп. Областнойға барып қаралды, қаралғаннан кейін ішінен қан кетіп жатқан жоқ, біз ала алмаймыз деп қайтарып жіберді қызым. Түнгі сағат 2-де қызым қайтып келді, күйеу бала екеуі. Соңғы анализдері Лизаның асқазан рагына шалдыққанын анықтаған. Түркиялық дәрігерлер емдеуді қолға алыпты. Қазір ол Стамбулдағы клиникада жансақтау бөлімінде химиялық терапиядан өтуде. Содан соң ота жасалуы мүмкін. Өйткені Лизаның бүгінгі күнгі ахуалы оны көтермейді. Бірақ бұл емшараның бағасы тым қымбат. Бір отбасының ол қаражатты толық өтеуге мүмкіндігі жоқ. Бұл жайында әлеуметтік желілер арқылы хабарламалар таратылуда. Жағдайдың ауырлығына байланысты және де 4-ші стадия болуына байланысты ем қымбат болып келеді, күніне $1000 шамасында. Сондықтан да біздің Қазақстан азаматтарынан көмек сұраймыз. Аурудың тез асқынуына жүктілік әсер етсе керек. 4-ші сатылы кеселден сауығып шығу да оңай емес. Аурудан құлан таза айығып шығу адамның ағзасына тікелей байланысты. Ал елде Лизаны отағасы мен 5 баласы және ағайындар тосып отыр. Жанашыр жандарының бар екені ғана оған күш қуат береді. Барын жиып ем-домға жұмсаған туыстары халықтан көмек сұрайды. Ал ол жердегі дәрігерлік көмектің тәуліктік құны 450 мың теңге шамасында. Жетір химиясын алғаннан кейін жаңағы не операция жасаймыз деді. Омен деген қызым операциясыға жағдай әлі келмей тұр, қан кетіп тұр, қайта-қайта қан құйып жатыр. Күніне жаңағы біздің теңге бойынша 450 мың, олардың ақшасымен $1000 сондай ақша кетіп жатыр. Енді сол бүгін қызымның бүгін соңғы күні жарты ақшасын халықтың арқасымен төледік. Енді жарты ақшасын бүгін әбіт саған 2-ден төлеп болуымыз керек, соны таба алмай жатырмыз. Жанашыр жомарт жандар қаражат аударып көмек береміз десе, есеп шот пен телефон нөмірі көгілдір экранда. Ақболат Мұстажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық жаңалықтары.